сиыр париж көрген қостанай университетінің төртінші курс студенті алдияр естай осы күнде германияда өндірістік тәжірибеден өтіп жүр шетелдегі шағын кәсіпорындардың бірінде машықтанып жатқанына төрт ай болған осы уақытта ірі қара малды бағудың қыр сырына қанығумен қоса неміс тілін меңгеріп жатыр алман еліндегі алдиярмен әріптесім қарагөз тұрмағамбет тілдесіп шетелдік тәжірибенің нәтижелерімен танысты студент алдияр естай сәуір айынан бері германиядағы шаруашылықтардың бірінде тынбай еңбек етіп келеді ол мұнда 190 тоқсан олардың төлдеріне бас көз болып жүр таңғы алтыда тұрып сиырларды сауат. жануарларға азық беріп тазалық жұмыстарын жүргізіп ветеринардың тексерісіне қатысады апта сайын жұмысындағы жаңа дағдылар туралы есеп жазады я көп нәрсені үйрендім сиырларды төлдетіп емдедім мұнда автоматтандыру деңгейі өте жоғары гигиена мен командалық жұмыс жоғары деңгейде сондай ақ мен жалақы аламын ай соңында алатын жалақысына елді аралайды шілдеде олимпиада ойындары қарсаңында парижге де барып қайтқан алдияр германияда өзі жұмыс істейтін ферма басшысының отбасымен бірге тұрады сондықтан да ас пен баспанаға шығынданбайды біздің фермада алдиярға дейін төрт студент осылай тәжірибеден өтті шығыс еуропа мен орталық азия елдерінде ауыл шаруашылық саласында білім алып жүрген жастар келеді ынтасы мол осындай жастардың шетелде тәжірибе жинауына ықпалдасып отырған еуроодақтың арнайы бағдарламасы біздің ферма сол бағдарламаға ұдайы қатысады шілде айында еуропада тәжірибеден өтіп жүрген барша қазақстандық студенттерге арнап семинар да ұйымдастырылған шетелде тәжірибе жинап жүрген жастар ара шаруашылығы раушан өсіретін ферма сияқты бірнеше кәсіпорынды аралаған осылайша жастар жұмыс істеумен қоса саяхатты қатар алып тіл білімін де тереңдетіп жүр зарубежная практика дает множество преимуществ шетелде тәжірибеден өту арқылы кәсіби тұрғыдан дамып жатырмын тұлға болып қалыптасуымада үлесі мол туған жерден жырақта жүргенде өзің үшін ғана емес тұтас ел үшін де жауапкершілігі артып жүргеніңді сезінеді екенсің алдияр келесі жылы ветеринариялық санитар мамандығы бойынша оқуын тәмамдайды алмания еліндегі жарты жыл бойы жинақтаған тәжірибесін қазақстандағы шаруашылықтарда қолдануға ниетті қарагөз нұрмағамбет әсима кенжина қазақстан ұлттық арнасы астана